Құрметті көрермендер, сіздер Хабар арнасында жаңа күн бағдарламасын көріп отырсыздар. Иә, және бүгін біздің студиямыздың қонағымен таныстыра өтейін. Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік драма театрының актері Алмас Шаяхмет. Алмас Шаяхмет актер, отбасын құрған, үш баланың әкесі. Ол отандық бірнеше фильмдерге түсіп, көрерменнің көзайымына айналды. Студиямызға қош келдің, Алмас. Қош келдік. Қош келдіңіз. Енді біздің әдеттегідей өзіміздің сұрағымыз бар, тұрақты. Таңды қалай қарсы аласың? Әрине, әрине. Өзің жақсы түсінесің, өзің жақсы білесің. Театрда істегендіктен біз таңертең ерте сағат 7:30-8 мөлшерінде тұрамыз. Содан арғай сағат 9 жұмыс басталады. Күнделікті би жаттығу, сахна қозғалысы. Одан қаса өзіміздің кезекті жаңағыдай репетицияларымыз басталады. Кешке қойылымға дейінгі. Одан кейін жаңа спектакльдер шығып жатса, соның репетициясы таңнан түске дейін, түстен кейін арасында бір демалып алып, кешке спектакльге гримімізді жасап дайын тұрамыз. Бәрекелді. Алмас, сіз қандай фильмдерге, қандай телехикаяларға түсіп жатсыз? Осы жазда басталды. Тамыз айында Қанағат Мұстафиннің Өмір сынағы деген 20 сериалдан тұратын керемет туынды. Сол Құдай қаласа, осы күздің соңғы айларында болама, әлде осы қыстың бастапқы айларында болама экранға шығып қалар. Ол жерде басты рөл, Бақыт деген кереметтей бір рөлді сомдап жатырмыз. Әрине, ол рөлдің ерекшелігі ол жерде Бақыт рөлі соқыр адам. Машинада келе жатып өзі бай, өзі олигарх дейді ғой, жаңа қазақ тілімен айтсақ. Машинада келе жатып жол апатына. Содан ол көзі көрмей қалып, қанша ақшасы болса да, миллиондаған ақшасы болса да оған көмек бермейді. Сол себептен өмір бақи көзі көрмей өтеді ол адамның. Енді екінші киноға келетін болсақ, екінші сериалымыз Жасұлан Пошанов деген өзіміздің досымыз, бір жағар десіміз. Сол Жасұланның қазір Қожайын деген керемет 20 сериядан тұратын керемет туындысы шыққалы жатыр. Сомдап жатқан рөлім ауылдағы дәрігер. Бүкіл жаңағыдай ауылдағы адамдарға көмектеседі, өзінің кереметтей досы болады. Сол досы келеді. Енді оның барлық өмір сол ауылда өтеді. Алмас, енді мына өмір сынағына келетін болсақ, сіз жаңа кейіпкерім соқыр адам дедіңіз. Сонда сіз 20 бөлім бойы соқыр адамды ойнайсыз ба? Әрине, соқыр адамды ойнаймын. Әрине, басында маған өте қиын болды бұл соқыр адамды ойнап шығу. Бірақ мен көптеген жаңағыдай әлеуметтік желілерден, жаңағыдай көптеген фильмдерді қарап, киноларды қарап, өзіме керегін алып келіп түскенде, сол экранның алдына шыққан кезде кішкене қиындау болды. Дегенмен ол жерде бірақ қызық шығар енді. Бір жерге қарайсың, әрине қызық. Бірақ сол бір жерге қарап отырған кезде көзіңіз қатты талып, көзімнен кейде жас аққан кездерде болды. Кішкене көзім ауырған кездерде болды. Енді өте қиын болды. Бұл деген енді үлкен тәжірибе ғой деген. Иә, әрине. Енді үшінші образың туралы сомдап жатқан. Енді мынау жаңаға түсіп жатқан үш киномыздың, үш сериалымыздың үш образы, үш түрлі. Өзіме берілген рөлдерім үш түрлі. Өйткені қазіргі таңда осы Аяулы арман деген бір керемет 64 сериядан тұратын, Мәскеуден келіп отырған кереметтей біздің режиссеріміз Анна Драникова деген орыс режиссері, сол кісінің қазір туындысы керемет шығайын деп жатыр. Әрине, ол жерде енді менің сомдап жатқан образым отрицательный дейді ғой, жаңағыдай жағымсыз кейіпкер. Келісу қалай, қиындыққа соққан жоқ па? Меніңше керемет сияқты. Үш түрлі образ. Ертең көрермен жек көріп кетпей ме деген ойлар болған жоқ па? Жоқ, бір жағынан ол да болады адам болғаннан кейін. Біз актермыз ғой. Қандай бізге образды береді, біз соны сомдап шығамыз. Ал енді Алмас, Аида әдемі әңгімемізді осы жерден кішкене тоқтата тұрып, біздің тілшілеріміз дайындаған бейнесюжетке кезек берейік. Эфирде жаңа күн бағдарламасы, біз әрі қарай әңгімемізді жалғастырамыз және қонағымызбен таныс болыңыздар, Алмас Шаяхметов. Алмас, енді осы театр, кино тақырыбын жалғастыра отырып, осы саған театр ма, кино жақын ба? Театр да жақын, кино да жақын, бірақ енді біздің жаңағыдай өзіміздің
жанымызға өте жақыны ол театр. Өйткені біз театрдан нәр аламыз, театрдан көптеген жаңағыдай рөлдерді, образдарды сомдап шығамыз. Біздің театр енді қалай айтсам болады, ең жақыны театр. Осы батыста бір ұғым бар дейді ғой, театрдың актері, киноның актері екі бөлек дейді. Осы ұғыммен қалай келісесің бе? Сен де келісесің бе дейді? Бізге де көп сұрақ қойылады. Театрдың әртістері кинода айғайлап ойнайды, театрша ойнайды дейді. Осы тұрғыда қалай? Осы Ресейді, Қазақстан туралы білмеймін, бірақ батыста осындай нақты ұғым бар. Олай айтуға келмес, бірақ мен ойлаймын, осы кинода жүрген біздің үлкен қарифейлеріміз, үлкен аталарымыз, бабаларымыз кезіндегі біздің Серке Қожамқұловтардан бастап айтатын болсақ, мына кейінгі мысалы біздің Асан Айлағалар, Ашымов, жаңағы Төлеген Сомдаған өздеріңіз жақсы білесіз, Құман ағаларымыз, Меруерт апайларымыз, Фарида апайларымыз, Адырыс ағаларымыз, мына кейінгі біздің қазір Берік Айтжанов, Еркебұлан Дайыров менің өзімнің досым, баршасы осы театр әртістері. Ол жерде енді киноға барып үйтіп айғайлайтын нені көрмеппін мен. Бірақ киноға келгенде ол киноның әлемі бөлек, театрдың әлемі бөлек. Әрине, сіз театрда, сіз анау артта отырған 8-ші орында отырған, жаңағыдай болмаса 7-ші, 8-ші қатарда отырған адамдар. Ешқандай микрофонсыз. Сіз ешқандай микрофонсыз дауысты жеткізуіңіз керек. Ал сіз кино саласында, әрине, кино саласында сіз шынайы өзіңіздің айтылған, жаңағыдай өзіңізге берілген рөлді сомдап шығасыз. Әрине. А пластика жағынан ше? Пластика жағынан енді бізде кейде кетіп қалады дейді. Жоғында кейде кеткенде енді біз жаңа айттым ғой ең басында, таңның атысынан күннің басына дейін біз жаңағыдай формада жүреміз. Ылғи жаңағыдай би, жаңағыдай ән сабағы, сахна қозғалысы, соның барлығы бізді бейімдейді ғой. Сол экранның алдында кино әлемінде қалай тұруға, қалай жүруге, қалай өзіңді ұстауға дегендей. Сол сияқты оның барлығы қиын емес деп ойлаймын. Жарайды жігіттер, жалпы Алмас, сенің түсінігіңше нағыз сері жігіт деген ұғымды қалай түсінесің? Сері жігітте барлығы болу керек деп ойлаймын. Ол ән де айту керек деп ойлаймын, ол кино саласында да ойнау керек деп ойлаймын. Оның өзінің жаңағыдай кереметтей адамдарға сөйлеген сөзінен ақ оны оқуға болады деп ойлаймын. Енді сегіз қырлы бір сырлы болу керек деп ойлаймын, жігіт, сер жігіт деген мағынаны. Мағжанның образын сомдадың, өзіңнің ойыңнан қаншалықты шықты? Мағжан образы әрине маған күтпеген жерден келді, премьерасы өтті. Өте халық жақсы қабылдады. Жаңағыдай Алма апайымыз қойды ғой Мағжанды. Алма апайымыз айтты, Алмас саған арықтау керек, мұндағы мускулдың бәрін кетіру керек дегенде мен бір қатты қиналғаным бар. Әрине, ол енді шыны керек, жаңағы бәстен өте жақсы айта кетті, сіздің жаңағыдай пластикаңыз қалай деген сияқты. Сол кезге Мағжанға пластика өте керек болды. Өйткені ол жерде би де болды, ән де болды, поэзия да болды, өлең де болды, өзінің кереметтей алаш жұртына айтатын кереметтей өзінің сөздері де болды. Алмас, енді осындай таңғы уақытта біздің студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Енді біздің өздеріңіздің көрермендеріңізге жолдайтын жылы лебіздеріңіз болса, мархабат. Қайырлы таң қазақ елі, биылғы келіп жатқан Қазақ хандығының 550 жылдығымен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Күндеріңіз сәтті өтсін, арайлап атқан әр таңдарыңыз тек жақсылыққа толы болсын. Аумин. Айтқаныңыз. Көп-көп рахмет. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.